Жақсы енені жаман келін жер етеді, жақсы келін жаман енені ел етеді деп қазақ текке айтпаған. Үлкен әулеттің берекесі мен бірлігі ене мен келіннің татулығында. Арма ұлттық арнаның құрметті көрермендері, эфирде ене мен келін жобасы. Бағдарлама ережесі бойынша байқауға іріктеуден өткен барлық енелер мен келіндер қатыса алады. Олар апта бойы өзара сайысқа түсіп, түрлі тапсырмаларды орындауға міндетті. Айта кетейік, қатысушылардың тапсырмаларды орындау барысын арнайы тағайындалған қазылар алқасы бақылайды. Ал апта соңында жеңімпаз ене мен келін жоба барысында жинаған ұпай саны бойынша бағаланып, құнды сыйлыққа ие болады. Толқыған енелер, жүрексінген келіндер түрлі сынақтардан қалай өтеді? Көріп біліңіз керек пе? Онда ұлттық арна қосулы болсын. Осы аптада жарысқа қатысатын енелер мен келіндер кімдер? Экранға назар аударайық. Фарида Серікбаева, 70 жаста. Мамандығы микробиолог. 4 баласынан 10 немере сүйіп отырған әже. Бос уақытында кесте тігіп, сөз жұмбақ шешкенді ұнатады. Мәдина Тұрысбекова, 27 жаста. Мамандығы есепші. Бір баласы бар. Бос уақытында ән салып, тәтті тоғаштар пісіреді. Балғаным Хисметова, 50 жаста. Мамандығы мұғалім. 4 баласына бір немере сүйіп отыр. Бос уақытында тігін-тігіп, ән салғанды ұнатады. Аяжан Бақытжанова, 21 жаста. Мамандығы мейрамхана ісі және мейманхана бизнесі саласының менеджері. Бір баланың анасы. Бос уақытында мақалада жазып, тәтті бәліштер пісіреді. Би билеп, ән салғанды ұнатады. Ләззат Мұратова, 54 жаста. Мамандығы технолог. Ол қызынан 3 немере сүйіп отыр. Бос уақытында тәтті тоғаштар пісіргенді ұнатады. Әсел Дәулетова, 28 жаста. Мамандығы фармацевт. 2 баланың анасы. Бос уақытында дәмді тағамдар пісіріп, салауатты өмір салтын ұстанады. Дүкен аралап, шоппинг жасағанды ұнатады. Мен өз басым шай құю мәдениетімен таныспын және керемет дайындаймын. Ал біздің қатысушыларымыз шайды қалай демдейді екен? Көрейік. Біздің қатысушыларымыз небәрі 15 минуттың ішінде әдемі және де дәмді келін шайдың дастарханын даярлауы тиіс. Ендеше қай келініміз уақытты тиімді пайдаланып, қазылар алқасын көңілінен шығады екен. Бүгінгі келін шай бұрынғы келін шайдан өзгерек болатынына мен сенімдімін. Қызым, мынаны суын тексеріп жүрек. Су алып келе ғойшы ба? Алып келе ғой, анжақтан алып келе ғой. Суын тексеріп алайық. Жартылай су бар екен. Толтырамыз оны. Толтыра алу керек, онда толмаса онда қайнайды. Су алып қалады ғой сонда. Жарайды қызым, суды қоя сал. Қайтеді ғой. Енді мынаны оттық салуымыз керек. Кішкене мына майдаларынан салу үшін бірінші салып алайық майдаларын. Бізге де толтыр құйындар. Тағы да қызым. Кішкене қайнағаннан кейін үстіне тағы қайнаймыз. Тапсырма түсінікті болды, яғни бұл енді онша қиын болған жоқ өзіме. Бірақ дей тұрған мен келініме айтып түсіндіруім керек еді ғой. Яғни бірінші самауырға суды құйып алғаннан кейін оны шоқтауымыз керек. Шоқтау үшін оған отын салуымыз керек. Сол жерде мен келінге өзімнің ақылымды айттым, жіңішке ағаштардан салып отты тұтатып аламыз. Ағашымыз жанбай, шырпын жағалмай қалды. Сол кезде енді өзімнің пысықтығымды көрсетіп жұлып алдым ғой қолымнан. О, жанында не? О, күшті. Мыналарды салайын. Көрдің бе? Иә. Иә, қабық. О, жанында. Көрдің бе? Өзі жана ма? Жансын. Ал өшіп қалмай ма ол? Жоқ, өшпейді. Аа. Қорқа. Жанып тұр ма? Кішкене қолымнан қалай қолымды бермейді. Біздің мына самауырымыздың шоқ салатын жер дөңгелек қой, ал мұржамыздың кескіні төрт бұрышты болды. Сол себепті біздің салған ағаштарымыз оның ішінде, яғни кептеліп қалды. Ал қызым, енді самауырымды демдеп бердім, жайлап отын салып арасында қарап қоясың ғой. Мен шаршадым, демалып алайыншы. Ой, рахмет. Ал шайын қайнағанда айта қоярсың маған. Үлкендерін мам сала береміз ғой, қайнай жақсы нете береміз? Қазір бәріміз қалада тұрамыз. Мына енді ауылды еске түсіру үшін дұрыс болды.
деп ойлаймын. Ашайын ба? Мен ашайын ба? Отмас, мам, қолмен ұстама. Аш, аш. Отмас, кішен жансын. Жап, жап. Мынау кішкене тұтасын деп тұрмын. Жарайды, мам, кішкене. Жанбайтын. Басын жасап беріңіз, жақсы болды енді. Ары қарай өзім қолым аламын ғой деп. Бұл сынақ қиынға түсті деп айтпаймын, өйткені кішкентай кезімізде бір шынымды айтсам, бұл сынақ балалық шаққа саяхат сияқты болды. Ал есіме алдым, апаларымды, аталарымды есіме алдым. Кішкентай кезімізде жанында жүріп, самаурын жанында шай қайнап, қанға көмектесетінбіз енді. Бұл айтсақ, бастан аяғына дейін самаурын қайнап көрген жоқпын әрине. Жанында жүріп, әйтеуір бір-екі шай тастап қойып жүретінбізді. О, жақсы жанып жатыр, мам, қараңыз, отым мына жерге дейін жетіп жатыр. О, жақсы болды. Жан, солайын ба? Болды. Жарайды. Ал мынаны қисайып кетсе түтін былай кетеді, ана сөніп қалады. Дөңгелек тұрба болмағандықтан ана ағаштарымыз біздің сөніп қалады. Дәл келмей жатыр. Сондықтан біз ұзындау салып көрейікші. Бұл тапсырма мен үшін енді ол ешқандай да қиынға соққан жоқ. Өзім үйде ауылда өскенмін. Апаларым, аналарым үйреткен. Жанып жатыр ма? Қызулап жансын. Қазір сен сала берсең ол өшіп қалады бықсыр. Анау кішкене жанып болғаннан кейін саламыз, солай ма? Үйреніп ал. Басына сала берейін ба? А, түсті, ең астына түсті. Ай, саған сенбе, мен өзім қарап жүрейінші. Жанбай қалар. Жатыр баба. А, жанып жатыр екен ғой, айналайын. Қайнамай қала ма деп қорқып жатырмын ғой. Келіндердің енді қалада болғаннан кейін кішілеу кездерінде бұлар да ауылда болған, апалар ауылда тұрған. Нағашылары ауылда тұрған, жақсы бұның бәрін көріп өскен. Енді қазір бұл неге қосқандарын сынаққа жақсы болды деп ойлайым менді. Қыздар кішкентай кезімізде самаурын жанына бәріміз тұра қалатынбыз. Кімге түтін барса, түтін-түтін маған келші, кім сұлу деп. Жасаушы мен? Сол сұлу дейтініміз, иә. Ай, олай олда түтінің бәрі бізге мен жерде маған келіп жатыр, мен сұлу болдым ол жерде. Ең сұлу мен болдым ғой. Бәріміз естіп айналып жатып тұратынымызды. Мама, көп рахмет, жанымда жүріп, енді бәрін көрсетіп, басынан аяғына дейін қорықтым, өшіріп аламын ба деп. Бір өшіріп алған кезім болған, сол сәтті есіме алдым да, мама өшіп қалмай ма, мама өшіп қалмай ма деп қайта-қайта сұраймын. Қорықпа қызым, өшпейді. Сала бер, сала бер деп. Сала бердім. Бір қарасам, мамам жоқ жанымда. Сөйтсем, мама шабуға кетіп қапты. Жасына қарамай, мама өзі барып, шиді балтамен шауып жатыр. Мам, мен қолымызда байланыз деп. Жоқ қызым, әбіржіме, барып самаурын жанында тұр, бақылап, өшіп қалмасын, мен аяқты қатырам деді мама. О, мам, сіз деген сәуір. Көп жасап алып келсін ба? Біздің бұл шығып жатыр, қайнап қалғанға тәуір сияқты кішкене. Бұл көрініп жатыр ғой. О, мам, бесеріңіз. Біздікінде дыбыс шыққан сияқты ғой. Қайнауы жақын ба? Мына жерге отырайын кішкене. Түтіннің иісі басыма тиді. Самаурын да үлкен, ана қалың түнеген әлі. Піскенше ол үлкен самаурын. Кішкентай самаурын ол тез қайнайды. Самаурын көлеміне де байланысты. Мынау ауыр болып тұр ғой, біздің тұрбамыз ауырлау болып тұр. Сен ана нені былай түсіріп отырған мүмкін. Абайла. Жоқ, не, сала салсын. Үлкендер. Көсеу бере қош. Жанды. Күшті жанып жатыр мына жақта шығып тұр. Отыннан бірге. Толып кеткен жоқ па жан? Толмаса жақсы. Толып кетсе ол жанбайды ол бақсып. Көрме ана шоқтар түсіп жатыр қасынан. Қырмайсың ба шоқтар түсіп жатыр. Ол жанып тұрған ол. Ақырын. Түтінсіз не болмайды ғой. Қайнап жатқан сияқты сонда ол. Қайнады. Қайнады. Қайнады ғой деп біз бүкіл шай ішеміз жүрміз деп. Біз ау? Біз бүкіл қайнап келеді деп.
екеуміздікі самауырымыз үлкен болды. Самауырымыз үлкен болғаннан кейін көптеу қайнады. Тағылы бір жұбымыздікі, олынікі самауыры кішірек болды. Құйғанда да суымыз біздікі толтырып құйдық. Самауыр үлкен болғаннан көлемінде үлкен болады. Ана кішкентай болғаннан кейін көлемінде кішкентай. Суға сондықтан олар тез қайнап кетті. Біз енді қалғанымыз себебіміз сол. Бірақ енді ойлаймыз, осы тапсырмаға орындағанымыз, сол берген тапсырманың бәрін орындады деп ойлаймын. Енді қызымды ойлаймын, енді келінім ғой енді. Оған да ойлаймын, сол тапсырмаға ілініп, сол бәрін дұрыс дегеніміз сияқты. Ау, қайнады ма? Байқап алсын. Чай. Ала ғой. Міне. Ай, бізді жетектер жердіңіз. Қана, қана. Байқаңыз, қайнап тұрып қайнап жатыр. Күшті болды маған, бірінші қайнады чай. Келіңіздер, чай ішеміз. О, бізге де қайнады. Ау, жақсы болды. Иә, міне қызым, молодец. Бәрі де қайнады. Ерте, біз де қайнады. Бірге қайнады де. Жақсы. Самауырын жақсы, су жақсы, міне самый керемесі біздің келіндеріміз жақсы, осындай чай қайнатқан. Қайнады. Келіндеріңіздің қолынан чай ішіңіздер, төрледіңіздер. Қонаққа келіңіздер сіздер бізге, біздің чайға қонаққа келіңіздер. Чай ішеміз. Құлағыңа тасқаның күміс сырғайау, қайналайын келіндер, сендердің Аллам бергені. Ау, апаларым жүндіңі, онда да болса, сендерді енді көңілдерді бізді қуантып жатсындар. Рахметіңіздің қайнады. Келін шай. Жаңа түскен келінің ауылдағы ата-енелеріне, жасы үлкен сыйлы туыстарына және абысындарына арнайы жайылған дастарханда шай құйып қызмет көрсету рәсімі. Қонақжай халқымыз үйге қонақ келгенде алдымен ақ дастарханды жайып шай ұсынады. Содан соң ғана жөн сұрасқан. Шай дәмді болса, әңгіме мәнді болды деп санаған. Қызым, біздің баяғыдан келе жатқан дәстүріміз, иә, самауырмен чай ішіп, ата-бабамыздан келе жатқан ғой дәстүр сол. Енді қалай чайын қайнадық, иә, қайнаттық, иә. Иә, тапсырма бойынша чай самауырды қайнаттық. Қайнады. Бізде мысалы чайды жоғарыдан көптеу, ортасынан кішкене көптеу қып құяды. Оңтүстіктерде чайды түбіне ғана құяды. Кішкене қып, иә, осы жеңілдеу болу үшін. Сендер жақта қалай құюшы еді, қызым? Бізде жақта бірінші сүтті құяды, сосын кішкене қоюынан құяды, сосын ақ суынан құяды. Кесені толтырмаймыз бізде жақта. Қазақта чайдың да түр-түрімен болады ғой. Қандай түрлері болады? Келін чай деп. Сонымен ана келін түседі ғой. Келін түсіп, тойын өткізіп, сонымен құда түсіп, бәрімен айттасып, бірмен неткенінде тойдан кейін келін чай деп айталады. Туған тұстанда бәрі жиналып, ал енді келінімізден чай ішек дейді, қолымен деп, сонда оны келін чай деп атайды. Ауылда өскеннен кейін, бұлай енді көріп тұрм, оны да біледі екен. Құдағиға енді мамасына рахмет үйретіпті, бәрін ризамын оғанда, бәрін біледі екен. Дәстүрді де біледі, құюды да біледі, қалай адамға қалай беруінде де біледі, соны әкеліп, соны жеткізуін, соны бәрін біледі екен. Ризамын оған, мұнда бір рахмет. Ал енді Мәдинуша, чайды қайнаттық, енді отырып, чайды ішейік. Жақсы чай. Чайдың түрлері көп болады. Келін чайды баяғда жәдін келін боп түскенде құйғасын. Не өзім құйдым ғой? Иә, бәрлік туысқандарға келін чай болған.
Сонан кейін мына абысындар чай береді бір-біріне. Апаларға чай береді. Міне, мен жақсы көретін чайды құйып жатсын. Міне, қоп қою. Мен өзім чайды жақсы ішкенді жақсы көрем, жаным. Оны білесін. Үш жылдан бері бәрін біліп алдым. Ал, рахмет, жаным. Жақсы, сізге рахмет. Жақсы чайды шығарып, бәрін қайнатып, бұрқырап қайнады. Өзім қуанышымда шек жоқ. Ішкен жақсы қайнағанына. Чай ішкенді енді өзіміз білесіз ғой, күнделікті күнде жақсы көреміз. Отырып ап. Мен жолдас қыздарым да анада болып еді ғой үйде, олар бәрі. Ой, сен келінді әйбеттеп таңдапсын. Жақсы келін екен, бәріміздің ығымызға шығып жатыр, бәріміздің көңілімізді тауып жатыр дейді. Айналайын, міне, өстіп жақсы деген сөз жақсы ұлғиды, адам жақсы болады. Ал енді чай шей. Я, мам, чайдан алып отырыңыз. Чайды керемет. Самаурын шайы енді ерекше екен, түтіннің иісі бар ішінде. Енді өзің қайнаттың ғой, көрдім, білесің. Иә, татты енді. Кермейін қойып тұрып, жөндеп қайнаттың. Керемет, шеверің келеді, шеверің келеді. Бізге үйге осындай самаурын алып қоямыз ғой, деймін, екеніз шай ішкен жақсы көреміз. Болады. Ана, газдың чайы мұндай болмайды, бөлі. Мамам, енді сүті қойылау, бір 6%-лық сүтті аламыз енді шынды айтсақ. Бір үште екін алып кесек, жоқ, бұл жарамайды қызым. 6%-ды алып келдім, 6%-ды құямыз. Осым чайын жақсы болды дейді, күлеміз екеміз. Сөйтіп, мен де чай ішкен жақсы көреміз. Екеміз отырып, ап, чай ішіп отырамыз. Ал, қызым, шайына құйжу енді. Е, мама. Қазір. Жақсы етіп, ойылау етіп көші, басыма ұрып отыр. Міне, мама, шай алыңыз. Қойдың ба? Айналайын, рахмет, дақты бол. Тамақтан алыңыз, мама. Өзіңде еш әңгіміз ол. Е, әшір. Бірекіміз оңа шай әңгіме соғайық. Папандар келгенше. Мама, осы шайды неге бүрелерге толтырып құйғанын айт, бүрелерге аз құйғанын айт, не үшін олай сынайды шай құйған кезде? Енді, айналайын, әлердің салты басқа, иттері қарағасқа деген әрбір өңірде шай құйудың өз ерекшелігі бар. Мысалы, біздің батыста, яғни шайды кесе құйған кезде осылай аз-аздан құяды. Оның себебі, яғни келген қонақтар болсын, ағайын туыс болсын, арқа-жарқа әңгіме соғып, асықпай отырып, тамақ ішу үшін, асықпай өздерінің әңгіме дүкен құру үшін солай үйренген, ортаға құяды. Ал кейбір жерлерде толтырып қояды. Мысалы, мен өзім сол толтырып қойған шайды жаратпаймын. Себебі, яғни мына шайды ішіп алып тез-тез кет деген ой тұратын сияқты болады. Және ол суып қалады ғой. Ал мына кішкентайдан осылай аз-аздан ішіп отырса, өте дәмді, әрі ыстық болып, шөлің тез қанады. Сондықтан сен енді өзің осы батыстың салтын ұстан енді болашақта. Ал егер біреулер ұнатпай жатса, толтырып қойып бермей тұра келетін сияқты. Ол әркімнің өзінің қалауы бойынша. Қонақта әртүрлі адамдар болуы мүмкін. Сондықтан олардың деген істеу, сенің міндетің толтырып қой десе толтырып қоймауға. Біреулер сұйық ішеді, біреулер қою ішеді, біреулер қара шай ішуі мүмкін. Тіпті кейбіреулер ана қан қысымы жоғары көтеріледі деп ақ суда ішуі мүмкін. Сондай кезде мен саған айтатын ақылым, келінім, қабағыңды шытпай олардың айтқан сұраған шайын құйып берсең, яғни қабағыңды берме, тамағыңды бер деп айтады ғой қазақта. Сондықтан қолыңда не бар, соның барын ұсынып, күліп, шын көңілмен берген ас
адама сіңімді болады. Әрі сен баталасың. Біз жана мамам айтып кеткенде бізде самаурынның басы дөңгелек, ал мұржамыз төрт бұрышты болғандықтан дәл түскен жоқ. Ағаштарымыз салған кезде дәл түспей қалды. Сондықтан қатты қорықтым дегенмен де біздің самаурымыз барлық қарсыластармен бірдей қайнады. Сол үшін өте қатты қуаныштымын. Және де дәл осы сайыстың арқасында мен өз қолыммен бірінші рет самаурын қайнаттым. Әрине, қиыншылық бұрын көріп жүргендіктен өте қатты қиын болды деп айта алмаймын, алайда бір өз қолыммен дайындап, өз қолыммен қайнатып ішкен шайдың дәмі де, иісі де өте тәтті болды. Ал енді қазылар алқасының пікірін тыңдайық. Шайды дұрыс ұсынды, сол алдына қоя салмай шайды бұлай оң қолменен ұсыну керек әдемілеп. Содан кейін шайдың бетінде көбік шығармау керек, шайдың дыбысы шықпау керек. Бұл шай құю мәдениеті. Мына қазақта келін түскенде, той болған күннің ертесі ауылдағы кемпір шалдар келіннің тәтті шайын ішеміз деп келетін. Сол кезде келіннің жаңағы алғашқы келіндік сыннан өтуі осы шай құюдан басталатын. Шай құйды, оның отырыс тұрысы, оның шайын демдеген, оның ұсынғаны, міне осының барлығы үлкен әдемі сыннан өтетін. Сондықтан бұл жай нәрсе емес шай қайнату деген. Оның үстіне келіндердің міндеті. Енді мынау келіндерге менің айтарым, ана тыртиған тар шалвар самаурынға жараспайды. Вот осыны естерінде ұстасын. Мен бірінші жұп бойынша айтатын болсам, Ләззат апамызбен келіні Әсел. Екеуі шай құйып демдеп отырған кезде, енесі қанша жылдық келіні болғанын қарамастан, сендер жақта шайды қалай құяды екен, өмірімде бірінші рет кездесіп тұрған бір кісімен сөйлесіп қан сияқты да? Иә. Ол жерде бір камераның алдындағы жасандылық болды ма? Иә. Немесе әлі күнге дейін келіні шайын ішпей, түсінбей жүрмей шайларын қалай берілетін, қалай құйынатын. Сондай бір мен үшін түсініксіз бір жағдай болды. Ал екінші жұпта, бірінші болып шайды қайнатқан жұпта, кеше деп айтып отқанда жақсы бір үйлесімдік бар енесі мен келінінің арасында. Бір қызығы, шайды осыншама тез уақытта қайнатылуы енесінің қадағалауымен, жол көрсетуімен болды ма, немесе келінінің өзінің жол көрсетуімен болды ма? Сол жағы маған қызық болады, ол жағын толық біз байқап көре алмадық. Одан кейін ал үшінші жұп, самаларымыздың басы былай тұру керек, былай тұру керек, жоқ олай емес, былай тұру керек деп, келін мен арасы, енесінің арасында бір тартыс сияқты болып қалды, бір кикілжіңді түсініспеушілік. Сол үшін мүмкін олар соң болып шайды қайнатқан шығар. Келіннің жаңа айттыңыз ғой, енді апа, бірінші несі, мен сол сыннан шыны керек онша ондай болып. Ол сын мен үшін онша жасалған жоқ, өйткені мен келін болып түскен кезде шай ішуден гөрі суретке түсіп кететін адамдар көп болды. Келіндікте мен шайнектің жанында отырамын, артында дүйім жұрт тұрады, мен шайнекті ұстап отырамын, суретке түсіп кетеді. Сонымен мен ол сыннан онша бермеймін. Біздің оңтүстікте әсіресе жалпы бар жерде шай беру деген нәрсе оңай нәрсе емес үлкен кісілерге. Тек бір байқағаным, енді дұрыс байқамадым ба теледидардан, өзімде бұлай қайта қайта бүйтіп жасап көріп жатырмын. Жаңағы Аяжан, иә, соңғы топ ұсынған кезде сол бір маған сол қолмен ұсынғандай болды шайды, кесені. Әдетте біз енді осылай оң қол, қай жағымызбен отырсақ та осылай оң қолмен ұсынамыз. Соны бір сол қолмен осындай мынандай ме осы бере салайыншы деген адам сол берген сияқты болып көрінді енді өзіме. Солақай шығар? Бұрын беріп көрген жоқ. Солақай шығар енді білмеймін енді. Әдетте солай беріп жүр ма? Иә. Бірақ енді қалған пікірлердің бәрі жаңағы Фарида мен Мадинаның арасындағы үйлесімділік, оның бәрі сол. Бірақ осы қатысушыларға тағы да апаның сөзіне, Зейнеп апаның сөзіне қосып айтатыным, осы киім кию үлгісі. Иә. Неге бір келін құсақ, ұзын етек, сосын мына орамалды тағу әдістері де ұнамады маған. Шоқитып, шоқитып тағып алған бастарына, анау ақ қаз жандарында тұрған шәйнекті мүлкен сияқты бастарында орамал. Сол бір жақтары бір киім кию үлгілері. Кеше орамалда жоқ, бүгін қайда орамал тақты. Бірақ жаңа екі ене кеше апаның сөзінен кейін көйлек киіп кетті. Бұның өзі де кішкене бір ілгерілеу, алға жүру бар деген сөз қой. Бағдарламаның пайдасы дейсіз ғой. Бағдарламаның пайдасы, иә. А жалпы былай самаурынға бір неге айтатын ешқандай сыным жоқ. Оны Зейнеп апа өзі біледі жақсы. Біз енді күнде самаурын қойып жүрген жоқпыз. Құрметті
қатысушылар, кезекті біздің тапсырмамызға қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Қандай тапсырма берсек те дайынсыздар ма? Өте дұрыс. Мен де күткен сол болатын. Енді тапсырманы мұқият тыңдап алыңыздар. Тапсырма бермес бұрын кішкене түсіндіріп өтейін. Мектепте оқыған кезде естеріңізде ма? Математика сабағында А нүктесінен Б нүктесіне дейін арақашықтық осындай. Сонда осындай секундта, минутта жылдамдықпенен барып қайтып келген кезде не болады деген тапсырмалар болушы еді ғой сондай. Біздің бүгінгі тапсырмамыз тура сондай. Қазір А нүктесінен мына жақта біздің межеленген Б нүктесі бар. Соған дейін келіндеріңізді велосипедке отырғызып жібереміз. Ал енелер Б нүктесінде келіндерімізді күтіп тұрасыздар. Содан кейін кімнің келіні қайсысы жетсе де енелеріне баяғыда естеріңізде ме? Бала кезімізде жалақ ойнайтын едік қой. Сол кезде бір-бірімізге жалақты қалай беретін едік. Көрсетіңізші жан. Қалай? Былай. Былай? Yeah, былай. Дұрыс емес апай. Ол ескіріп қалған. Қазір 50 жылда ел жаңа дейді. Әдемілеп былай бересіздер. Былай енелеріңізге. Иә. Yeah. Yeah. Бересіздер. Мен келдім деген белгілер мінекей. Жасаңыздар. О. Әр қарай жолың болсын деп шығарып саласыздар. Біз анық тесінде қайтадан сіздерді күтіп аламыз. Сонменен кімнің келіні бірінші келеді, ол енесінің ең сүйікті бірінші орын алып берген келіні болып қалады. Барлықтарыңызға сәттілік тілейміз. Дайынсыздар ма? Дайын болсаңыздар, құрметті енелер, сіздер ана бұнық тесіне барап үйлеріңізге болады. Тапсырма алған қатысушыларымыз сайыс алаңына да келіп жетті. Бойларында бір толқыныс бар екендігі де байқалып тұр. Қай қатысушымыз мәре сызығын бірінші болып келсе деген. Қатысушылар шынымен де тапсырманың оңай болмайтынын іштей сезіп отыр. Тапсырманы қаншалықты жақсы орындаймыз деген ой мазалап жатқаны анық. Әселіміз құлап қалды, бірақ мен ойлап тұрмын. Әсел, сенің енең велосипед деп ала ма? А, мәссаған, мына қараңыздар. Менен бұрын енесі жүгіріп келді. Қай уақыттан келдіңіз? Қатты қаладың ба? Кішкене. Қазір оның бәрін көмектесеміз. Енді... Жоқ, егер сіз велосипед деп алмайтын болсаңыз, ол түсінікті нәрсе, сіз келе алмайсыз. Не істейміз енді? Қалған екі келін жастыра береміз ба? Өзіңіз шығасыз ба? Егер сіз келсеңіз, қалған екі келін жастыра береміз. Бізге бір адам керек. Ойыннан шыға тұрасыздар ма? Не істейміз енді? Құлатып алдық. Сен неге жылап тұрсың? Күн түсіп тұр ма? Әлде жылап тұрсың ба? Әлде қорқып тұрсың ба? А? Қорқуға болмайды. Өмірдің өзі солай. Бірде ұтыласың, бірде тұтыласың, бірде құтыласың. Сондықтан да не істейік онда? Келісім бойынша қалған екі жүпті жарыстыра берейік. Осы тапсырманы орындай. Ренжімейсіздер ғой. Бас тарттыңыз, иә? Бірақ көрдіңіз. Иә. Рахмет. Сізге де рахмет. Қалған екі жүпті жарыстыра береміз. Бізге қайткен күнде де бір келінді алып шығу керек. Сондықтан да бұл жерде ешқандай көз бояушылық жоқ, өкпе жоқ қой. Артынан дауламайсыздар ғой. Шынымен ба? Дауламайсыздар. Дауламайсыздар. Әсел, ересімен екеуі келісім бойынша қалып тұр. Біз де соны құптап тұрмыз. Қайта-қайта құлата бергеннен не шығады? Онсыз да қолы қанап қалды. Жарысқа қатысты жарақат алды дегендей, қазір медициналық көмек көрсетеміз. Негізі мен велосипед тебе алмайтынмын. Бірақ осы жарысқа келгенде бірінші орынға еленбесем де екінші орынға еленем деген үмітпен велосипедті өзім жүргізіп көрем деген едім. Өкінішке орай құлап қалдым енді. Сонымен құрметті қатысушылар, құрметті енелер, біздің бір жүбіміз өкінішке орай мен үшін әрине жарыстан шығып кетті. Сіздер қуанып тұрған шығарсыздар. А? Қалай енді біреудің келіні құлап жатқан кезде оған? Оған енді қуанып жатқанымыз жоқ қой. Бәрі бірдей болса жақсы болар еді деп тұрмын. Иә, бізде өкінішке орай Әселдің құлап қалып бойынан шыққанына уайымдап тұрмыз. Бірақ мен Әселмен де енесі
Ләззат апаймен де сөйлестім. Мен осы жарыста тапсырмада қатыспай-ақ қояйыншы дейді. Қалған екі жұп жарыса берсін дейді. Енді іске сап сіздердің келіндеріңіздің қайсысы бірінші келеді екен жалақ беруге дайын тұрсыздар ғой. Ендеше жарысты бастаймыз. 1, 2, 3. Келіндер атқа қонды. Тез, тез. Айқайлаңыздар, тез. Айтыңыз. Ойбай, мені бас кетпеңдер. Болды, болды. Бер, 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 жақындасаңызшы. Айналып кетеміз ғой. Не істеп тұрсыз? Болса сен кетіп қалды ғой, тез, тез. Жарыс бітіп қалды деп ойладым да, құшақтап алып, жүгіріп кетті ғой. Бір кезде жүргізуші Жаннар апай айтады, әлі аяқталған жоқ, қазір сенің кесірінен келінің қалып қоюы мүмкін дегенде, бармағымды істедім ғой. Тез, тез, тез. Сіз қызықсыз немене құшақтап алып тұрсыз? Айттым ғой, а нүктесінен, б нүктесінен, бұдан қайтадан аға қайтып келу керек деп. Сол үшін тапсырманы мұқият тыңдау керек. Енді енесі қатты қуанғаннан келіннің меніңше обалына қалған сияқты. Қатысушыларымыздың аяқ алысы жаман емес, жылдамдықтары барған сайын ұлғаюда. Өте көңілді өтті, бірақ бір қызымыз құлап қалған кезде өте қатты қорқтым, мен де құлап қалам деп, бірақ дегенмен де жеңіске жеттім. Біздің Аяжан осы тапсырманы ойдағыдай орындап, бірінші орынды иеленді. Саған да рахмет, сен де керемет. Енді бұрында кішкентайымызда ауылға барғанда апамыздың жанында айдап жүретіміз, одан қанша жыл өтті енді, көп болды айдамағанын, шынды айтайын. Кез келе жатқанда ойбай құлап қалмас екен деп үрей болды. Мен ойлағам жаңағы енесі құшақтап алып жібермей жатқан кезде қалып қояма деп едім. Шындайшы жас кезінен бастап баштандың да велосипед ауылда. Ал сен, Мадина, қорқынышты болды. Бұрын өзің велосипедте отырып жүрсің. Кішкентай кезімізде ғой, одан кейін отырмадық. Әлі кім жеңімпаз екенін айтуға болмайды, осы жарыста біздің Аяжанымыз. Енесіні қуантып жатыр балғаным апайымызды. Кімнің келіні енді қалған тапсырмаға дайын екен, мықты екен, шебер екен. Әзірге құттықтап қоямыз, қатысқандарыңыз әдемі болды. Жақсы жарыстыңыздар, атсалыстыңыздар, жүріңіздер. Қатысушыларымыз бұл тапсырманың оңай болмайтын алдын ала іштей сезді. Бірақ сайыстың аты сайыс. Құрметті көрермендер, сайысқа қатысушылар өздеріне берілген тапсырмаларды түгелдей орындады. Әділ қазылар алқасында пікірлерін білдіріп, бағасын берді. Бүгінгі велосипед темір жарысында Аяжан көріп тұрғанымызда бірінші келген екен. Енді бұл жерде менің ойымша Аяжан мен Мадина арасындағы жас айырмашылығы үлкен рөл ойнап тұрған болу керек. Өйткені біреу 21 жасында болса, біреу енді 27 жасында. Сондықтан спортқа жақынырақ екені көрініп тұр Аяжанның. Ал жарыс барысында негізі Асилдің құлап қалған өте жаман болды. Құлап, жарақат алып, жарысқа толық қатыса алмады. Мені негізі толғандырып тұрған мәселе, велосипед айдай алмайтын, тебе алмайтын кісі, неге мен велосипед тебе алмайын деп, жарыстан басына қатыспай-ақ, құламай-ақ, жарақаттанбай-ақ бірден айтқан жоқ. Бұл жерде психология тұрып, өзін пікірін еркін айта алмау, енесінен қысылды ма, құрбыларынан қысылды ма, қандай себеп итермелеген мен үшін өте қызық болып отыр, өзінен бір сұрағым келіп отыр. Өйткені істей алмайтын жұмысты кісі басына айту керек. Мен істей алмайым, жарыс алмайым, велосипедке көрмейін, құлауым мүмкін, жарақаттауым мүмкін деп. Бірақ соны айтатын өзінде батылдық таба алмаған мен таңғалдырып отырмын. Жалпы жарысқа айтатыным осы. Мен қайта керісінше ешқандай батылдық, бірдеңе, не болмаса психологиялық тұрғыдан ештеңе көріп тұрған жоқпын. Тек сол бір жарыс үшін келгеннен кейін, байқау болып жатқаннан кейін ештеңеден тайсалмай алға қалайда ұмтылып, велосипедті тебе алмаса да теуіп көрейін деген батылдығы әселдің. Сондықтан мен оған қатты ондай бір
не көріп тұрған жоқ. Өйткені, мәселен, менің өзімде велосипедті тебуді өте кеш бастадым. Талай рет құлап, жарақат алып. Қазір күнде де, мысалы, маған велосипедті қазір әкеп берсе, мен тебуге жүрексінем. Қорқам да өзім. Бірақ енді осындай жарысқа әкеп салып қойып, қалай да сен тебуің керек десе, мен де солай намысқа тұрсар едім. Одан да намысқа, не дейді, қоянды қамыс өлтіреді, ерді намыс өлтіреді деп құласам. Ерді ғой. Енді біздің қазақтың қыздары да келіндері де, жалпы қазақтың қыздарының өз ер мінезіміз ғой барлығы. Ер жүрек дейсің. Ер жүрек. Сондықтан не болса да жолда құласам құлайын, бірақ велосипед тебе алмайтынымды көрсетпей қояйын өзім деп батылдық жасаған қайта әселдің мағамына отыр. Бірақ енді қатыспаймыз деп шығып кеткені дұрыс болмады енді. Енді тебе алмаса да тебуге тырысты, тебе алмағаннан кейін кәдімгі өзінің жолын беріп, Мадинамен кімге аяжанға. Велосипедпен құлап жарақат алған қара қатысуға мұршасы қалмаған ғой осыны. Сосын басатылды. Іштен кетпейді енді бір жолға. Не дейді, апа қалай еді, бас жарылса бөрік астында, қол сынса жең ішінде деп, іштен кетпейді. Жарыс үшін болады бәрі. Жарыс үшін аянбасын дейсің. Аянбасын іштеңе алмай. Ай қайдам, жарыстың соңына дейін аман есен жетсе болды өте. Әсел деген бізде Ләззат апаның келіні, иә? Иә. Шымкенттің қыздары қайтпайды ол, құласа да. Шымкентті болған үшін жақтап отырсыз ба? Жоқ, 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 ол іште емес. Жалпы намысқойлығы деп ойлап тұрмын, басқа іштеңе емес. Енді тебе алмаймын деп айта алмаған шығар. Көрейін дедім ма, талпынып деп ойлап тұрмын, білмеймін ғой енді, апа сіз не дейсіз? Мынаны кішкене кезімізде шайтан арба деуші едік. Ана үш дөңгелек түсін, соны бүткіл ауылда біреу ақ болатын, соны құдай сымасын кезекке тұрып балалар соны теуіп атушы еді. Ал мына жерде енді келіндер, осы заманның келіндері ғой бұлар, көліктің барлық түрлерін меңгерген, әрқайсысын білетін дегендей қазіргі заманның балалары. Кімнің Әселдің соны әлгі жазым боларын білген жоқ қой. Білмейтініне қарамай ол да жүгіріп берді, өйткені жарыстың аты жарыс, жарысқа келгеннен кейін бас жағында шығып та қалғысы келмеді. Мен оның ол жаңағы батылдығын бағалаймын, бағалаймын. Өкінішке орай өзі көңілі де қатты қайтып қалды білем, ана жығылғаннан кейін. Ондай-ондай болады. Мына жердің бетінде жүрген адам жаңағы не баспайды дейді. Жердің қаттылығын білмеген адам өмірде қалай түсінеді дейді. Сондықтан жығылып тұрдың, әйтеуір тұрып кеттің. Ол да бір үлкен қатерден сақтаған шығар, ары қарай жүре берсе де болар еді. Дегенмен сәттілік тілеймін. Бүгін жарыстың үшінші күні, мына Ләззат пен Әселдің бағалары 7, Фарида менен Мадинанікі 8, Балғаным мен Аяжандікі де 8. Мен осындай баға қойдым. Бүгін жақсы баға бердіңіз ғой, аямай. Ал мен барлық жұпқа енді Ләззат пен Әселдің жаңағы ең соңғы велосипедтегі тебудегісі кішкене тіптен баға қоймайын ба десем, Әселдің батылдығы үшін қою керек болып тұр. Сондықтан үш жұпқа да бірде бүгінгі тапсырмаларға 8 деген баға бердім. Бірінші жұп Ләззат пен Әселге бағанағы самаварда шай құйғандағы түсініксіз жағдайға, сонымен қатар велосипед алмайтынын айта алмаған үшін 6 балл бердім. Екінші жұп Фарида апаймен Мадинаға 8 ұпай бердім. Ал үшінші жұп Балғаным мен Аяжанға енді самовар қайнату барысында кішкене тартысып қалып, сол үшін оларға 7 балл бердім. Бір күннің нәтижесі бойынша. Сайыстың үшінші күні аяқталды, десе де тапсырмалар әлі бұнымен біткен жоқ. Біз сіздермен ертең ұлттық арнада Ене мен Келін жобасында тағы жүздесеміз. Сау саламат болыңыздар.